Индонезияда оңтүстік шығыс Азия мемлекеттері қауымдастығы Мьянмадағы гуманитарлық дағдарысқа байланысты саммит өткізді. Басқосуға жиналғандар жылдар бойы жалғасып келе жатқан жанжалды қатаң айыптап, жағдайды онан әрі ушықтыруға жол бермеу керек деді. Олардың айтуынша дағдарыстың себептерін түбегейлі жою үшін шұғыл шараларды бастап, ұзақ мерзімді шешімдер қабылдау қажет. 2021 жылдың ақпанда Мьянмада қанды қырғын болған еді. 2 жылда 6 мыңнан астам адамның өмірі қиылды, 24 мыңға жуық азамат қамауға алынды. Мыңдаған үй мен әлеуметтік нысандар қирап қалды. Өткен жылғы бас қосудан кейін Мьянмадағы жағдай одан сайын нашарлап кетті. Зорлық, зомбылық пен кедейлік кәдімгідей белең алған. Осы ретте әлем елдерін Мьянмадағы ахуалды реттеу бойынша бірыңғай стратегия құруға шақырамын.